Қарағанды облысы Теміртау қаласының тұрғыны 4 жасар баласына пышақ салды. Өз ұлын екі рет пышақтаған әйел осылайша күйеуінен өш алмақ болған. Оқиға мамырдың 28-ші күні болған. Күйеуімен жанжалдасқан әйел өшін өз баласынан алыпты. Теміртау қаласының 27 жастағы тұрғыны 4 жасар ұлының иығымен кеудесіне екі рет пышақ салған көрінеді. Абырой болғанда бала дін аман. Қазіргі кезде кәмелеттік жасқа толмаған баласын жаралаған әйелге қатысты Қылмыстық кодекстің 137-ші бабы бойынша іс қозғалды. Прокуратура город Теміртау. Аталған факт бойынша хабарлама 28 мамыр күні сағат түскі бірдің шамасында келіп түсті. Өз ұлына пышақ салған әйелге қатысты сараптама тағайындалды. Жыл басынан бері Теміртауда ересектердің қылмыстық әрекетінен 80 бала мен жасөспірім зардап шеккен.